الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құрметті көпшіл қауым, қадірлі жамағат, бүгінгі жұма күні баршамызға мүбәрәк, құтты, қайырлы болсын иншалла. Алла Тағала жасайтын дұға тілектерімізді, құлшылықтарымызды қабыл етсін. Бүгін сіздермен бөліскелі отырған тақырыбымыз бұл дүние ақырет егістігі деген тақырып. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы бір мағыналы хадисінде «Ад-дүния мазраатул ахирати», яғни дүние ақыреттің егістігі. Осында не ексек, ақыретте соны орамыз деген сөз. Ол бізді жақсылыққа бастайды, құлшылыққа бастайды, адамгершілікке бастайды, бір-бірімізге көмектесуге, мейірімділік танытуға, қайырымдылық жасауға, жақсы сөз айтуға, жақсылық жасауға шақыратын хадис. Құран-кәрімде Алла Тағала Зария сүресінің 56-шы аятында былай деп келтіреді: «Астағфиру билла, уа ма халақтул джинна уал инса илля лиъбудун». Мен жын мен адамзатты тек өзіне құлшылық ету үшін ғана жараттым дейді. Адамзаттың өмірге келуіндегі бірінші мақсаты бұл бір Аллаға құлшылық ету екен. Екінші, отбасы, ағайын, туған, туыс, бауырға жақсылық жасау. Бірақ бұның барлығы құлшылық мағынасында болу керек. Ниет бір Алланың ризалығы үшін болу керек. Мұнымен қоса Алла Тағала адам баласына өз араларынан пайғамбарлар шығарып, дүние мен ақыретке бақытқа қол жеткізудің жолын көрсету мақсатына қасиетті кітаптар жіберген, пайғамбарлар жіберген, ғалымдар жіберген. Ең үлкен біздің жол көрсетуші кітабымыз әрине ол Құран-кәрім, мұсылмандардың. Құран-кәрімде Алла Тағала дүние тіршілігінің өткінші, ақырет жұртының хақ екенін қасиетті Құранның мына аяттарында баяндайды. Анғам сүресінің 32-ші аятында Алла Тағала «Уамал хаятуд дүния илля ла'ибу ва лаху, ва ладдарул ахирату хайрун лиллазина яттақуна афала таақилун» деп бұйырады. Оның мағынасы дүние тіршілігі еш нәрсе емес, оның құны жоқ, ойын сауық қана. Әрине, ақырет тақуалар үшін абзалырақ, сонда да түсінбейсіндер ме дейді. Құраннан қуат алып, иманмен сусындаған бабаларымыз өмірдің өткінші екенін біліп, ақыреттің мәңгі екеніне иланды. Бабаларымыз бір сөзінде өтпейтін өмір жоқ, сынбайтын темір жоқ дейді. Сахаба Абдулла ибн Омар радиаллаху анху айтады: «Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам менің иығымнан ұстап тұрып, «Фақол күн фид дүния кәәннәкә ғарибун, әу әбіру сәбилин» деп бұйырды дейді. Бұның мағынасы, бұл дүниеде ғарып секілді бол, немесе жат жерде жүрген жолаушы секілді бол деп айтты дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Яғни бұл дүниеде ғарып секілді, мүсәпір секілді, бөтен адам секілді, немесе жат жерде жүрген жолаушы сияқты дейді. Яғни жат жерде жүрген бір мүсәпір, ешкімді танымайтын жолаушы сияқты бол дейді. Еш нәрсеге қызықпа дегені ғой. Тағы да бабаларымыз бір сөзінде айтады: «Екі дүниең абат болсын» дейді. «Қос тойың қабат болсын» дейді. Осы тұрғыда Шәкәрім Абат атамыз, Шәкәрім Абай сияқты, аталарымыз сияқты ғұламалар жоқ дейді ғалымдар. Ол кісілерден кейін. Не қазақта Абай, Шәкәрім, Мәшһүр, Жүсіп сияқты ол кісілерден кейін солардың орнын басатын үлкен ғұлама әлі шыққан жоқ. Сол Шәкәрім атамыз не дейді? «Ажал жетсе өлдің бе, өлім келді көрдің бе, баянсызға салынба десе тоқтау бердің бе, тиянақ көрме жалғанды, қуа берме арманды. Пайғамбармен сахаба сен түгіл содан қалғанды дейді. Сол үшін пайғамбарды алған, сахабаны алған, ғалымдарды алған өлім әрине бізбен сіз сияқты қарапайым адамды да алатыны ақиқат. Яғни осы дүниенің мәңгілік емес екендігін, бұл дүниедегі мал-мүлік дүниеге аса бір қызығушылық танытпау керектігін, бұның барлығы өткінші екендігін айтады. Бірде Хазірет Омар радиаллаху анху ұлы мен қызы оған айтады дейді Хазірет Омарға. Егер дәмді, қуатты мол тамақтарды, тағамдарды жейтін болсаңыз, күш қуатты боласыз, қызметіңізді атқаруға жақсы болады. Дегенде Хазірет Омар айтты дейді оларға. Әрине сендер менің жағдайымды ойлайсыңдар, әкелерімнің жақсы болған, денсаулығы мықты болған. Бірақ мен екі досымның дейді. Алланың елшісі мен Хазіреті Әбу Бәкірді айтып отыр, радиаллаху анхудың. Осы жолы, яғни тақуалық жолын таңдағанын көрдім дейді. Егер олардың жолынан айырылсам дейді, ақыретте олармен бірге бола алмай қаламын дейді. Сол үшін мен осы тақуалық жолын таңдадым деген екен. Тағы бір сөзінде Хазірет Омар Аллаға ант етейін дейді. Біз бұл өмірдің ләззаттарына еліктемейміз. Егер бір қозы сойылып одан дәмді тағамдардың пісірілуін, жүзімнің сусындарын дайындалып дастарханыма әкелуін бұйырсам, әрине ол орындалады дейді. Енді халифа кезін айтып тұр ғой. Бірақ біз мұндай ләззаттардың қарымын о дүниеге қалдырғымыз келеді дейді. Өйткені Алла сендер дүние тіршілігінде асарларында асап, жасарларында жасап қызықтарында тауысыңдар деп айтқан аятын келтірді дейді Хазірет Омар. Сол үшін ақыретте Алланың беретін ризық несібесін осы дүниеде тауысқым келмейді деп айтқан екен. Яғни ақыретке қалдырым дейді. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам енді әрбір отбасында болады ғой, пайғамбарында отбасында болған. Бүкіл енді асыл аналарымыз пайғамбарымызға ренжіп, пайғамбарымызға келіп, елдің киген кимейміз бе, елдің жеген жемейміз бе бізде. Дейді ғой, әйел адам табиғаты белгілі. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам ренжіп, ешқайсына сөйлемей, бөлек сыртқа жаңағы көлеңкелетіп, асына не салып, сыртқа кетіп қалады. Бөлек тұрады, далада. Соның Хазіреті бір ай өтеді. Сонда Хазірет Омар іздеп келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Әйелдерінің үйіне барады, өзінің қызы Хазірет Хафса бар, пайғамбарымыздың жұбайы. Ешкім жоқ, қайда пайғамбарымыз? Үйден шығып кетті өзі, бір ай болды, жеке қонып жатыр сыртта. Сонда пайғамбарымызға келсе, ұйықтап жатыр екен. Астында шиден тоқылған жаңағы, шиден төселген жаңағы палас бар, қабырғада бір жаңағы сусын құйылатын ыдысхана бар, басқа ештеңке жоқ, үстелдің үстіне бір құрма бар дейді. Отырып жаңағы Хазірет Омар көзіне жас алып жылап жібереді. Пайғамбарымыз мүбәрәк жүзіне түседі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оянып кетеді. Ей Омар, сені жылатқан не нәрсе дейді. Неге жылап отырсың дейді ғой. Алланың елшісі анау Мысырдың, Иранның, сол кезде Сасан императорлары дейді, керемет неде өмір сүріп жатыр дейді, байлықтың ішінде. Бірақ мынау сіздің жағдайыңыз не дейді? Екі дүниенің сардары. Осындай қиыншылықта өмір сүріп жатырсыз дегенде, Хазірет пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, ей Омар, бізге ақырет жетеді деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Ухуд Хандак соғысында 10 мыңдаған әскер жиналып келіп тұр. Сонда дайындалады. Мәдинаның айналасына ор қазып сақтанады жаудан. Ор қазып ішіне жаңа су жіберу керек. 10 мың әскер қаптап келгелі тұр. Сонда ор қазу оңай емес қой, бүкіл қаланың айналасын қашып шығу керек жаудан қорғану үшін. Сол ор қазып жүрген кезде сахабалардың жағдай жоқ, ол кезде өте аш, жалаңаш, кедейшілік қиналып кеткен. Сахабалар бір жағынан қорқыныш, қалың жау әскері келейін деп жатыр. Сонда сахабалар шыдамай, о Алланың елшісі, Алланың жәрдемі қашан келеді деп. Көйлектерін ашып, қарындарын көрсетеді дейді. Сонда қарындарына бір-бір тас байлап алған екен. Адам қарны ашқан кезде, Құдай сақтасын, бізден ондайды көрмеді. бабаларымыз көрді, кезінде қиыншылықтар болды, қаншама ашаршылық болды. Адам қарны ашқан кезде белін көтере алмай қалады екен. Белін көтеріп тік жүру үшін қарнына таспайлайды екен. Ішіне. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үндеместен өзінің көйлегін көтерген екен. Сонда бір емес екі тас байлап алған дейді. Яғни екі дүние сардар пайғамбар. Сахабалардан да қатты екі есе аш. Екі тас ішіне байлап алған белін тік ұстау үшін. Осындай жағдайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өмір сүрді. Бірақ бұл пайғамбардың сол жолды таңдауында. Қаласа пайғамбарымызға яғни алтыннан сарай салдыратын еді сахабаларға. Сыйлықтар келіп жатты. Барлығын бірақ тарқатып отырды, садақа қылып. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ақырет жолын таңдады. Қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: ешбір пенде мына төрт нәрседен сұралмайынша бір қадам алға жылжымайды дейді, ешқайда. Біріншісі өзінің өмірін қалай өткізгендігінен. Екіншісі тәнін қалай пайдаланғандығынан, мынау денені қайда жұмсадық? Құлшылыққа жұмсадық па, жақсылыққа жұмсадық па, жоқ харам жолға жұмсадық ба? Үшіншісі алған білімін қайда қолданғандығынан. Төртіншісі мал мүлкін қандай жолдармен тауып, оны қайда жұмсағандығынан сұрамайынша ешкім ешқайда да жылжымайды дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Ойланып қарасақ, ақыретін ойлаған пенде мына дүние тіршілігінде де берекелі етеді. Алқу дүниенің соңына түсіп өлімнің бар екенін естен шығарған пенде ақырет қамын уысынан шығарып алады. Данышпан Абай атамыз қандай керемет айтқан бұл турасында. Адамзат бүгін адам, ертең топырақ. Бүгінгі өмір жарқылдап алдар бірақ. Ертең өзің қайдасың білемісің, өлмек үшін туғансың ойлашырақ. Өлемін деп, өлмейді өлерлік жан. Әсті өлмесін білгендей қылық қылған. Ажал келіп бас салса, жандырласа. Өмір қайда, сен қайда, сонда ойла дейді. Мұқағали, бәрі өтуде, күн бақып кешкіруде, жаңаруда, дүние ескіруде, болашақтан бейтан сұрпағымыз, босат деп тұр орнымды естідің бе дейді. Қазіргі балалар дейді ғой, келешектің атасы, қазіргі аталар бұрынғының балалар дейді. Сол үшін осы Сарыарқан төріндегі кезіне бабаларымыз отырып, ат шаптырды, той берді, ас берді, соның бәрі қайда қазір? Оның бәрі көрде, ақырет жолына өтті. Енді олардың орнын біз басып отырмыз. Иншалла біздің орнымызды 100 жылдан кейін өскелең ұрпағымыз басатын ақиқат қой. Ендеше өмір мәңгілік емес, яғни ақырет мәңгілік екен. Дегенмен де ақырет, яғни өмір осы дүние, ақыреттің егістігі. Құндылығы мол исламның адам баласының екі дүниеде де бақытты болғанын қалайды. Яғни бірінші осы дүниеде бақытты бола алуымыз керек, ақыретте бақытты болуымыз үшін. Қасас сүресінің 77-ші аятында Құран-кәрімде Алла Тағала былай деп келтіреді: وَابْتَغِي فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Алланың саған берген дәулетімен ақырет жұртын ізде дейді. Бірақ дүниедегі несібеңді де ұмытпа дейді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам кезінде болған. Мен дейді өмір бақи намаз оқимын дейді біреу, сахаба. Екіншісі айтады, мен дейді мәңгілік үйленбеймін дейді, отбасы құрмаймын. Үшіншісі айтады, мен өмір бақи күніге дейді ораза ұстаймын дейді. Пайғамбарымыздың өткен және келешекте күнәлар кешірілді деген аят келген соң осылай істейді. Пайғамбарымыздың өткен және келешек күнәлар кешірілді. Бірақ сонда да құлшылыққа бізден артық, біз сол пайғамбарымыз сияқты боламыз деп осылай. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үшеуінде шақыртады, шақырып алады, сөйтеді, айтады: менен артық дейді, Аллаға жақын бола алмайсыңдар, менен артық құлшылық жасай алмайсыңдар. Бірақ мен үйленем дейді, отбасы құрам, әйелдеріме жақындасам дейді, бала шағаның тіршілігімен айналсам. Мен намаз оқимын, бірақ оқымайтын кездерім де болады дейді. Мен ораза ұстаймын дейді, ораза ұстамайтын да кездерім болады дейді. Сол үшін адам баланс сақтау керек, тепе-теңді сақтау керек. Мүлік сүресінде Құран-кәрімде Алла Тағала айтады: астағфируллах. Уаллади жаала лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мин ризқихи ва илайхин нушур. Ол сондай Алла, сендер үшін жерді көндіз қылып жаратты. Ендеше оның айналасына жүріңдер. Сондай-ақ оның ризығынан жеңдер. Алайда қайтар орындарын Алланың құзыры дейді. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уа саллям өзінің өмірінде де қос дүниені қатар алып жүрген. Мен күнімді үшке бөлмейді. Бірінші халыққа бөлмейді. Яғни жамағаттың, үмметтің, халықтың жағдайымен, мәселесімен айналысқан. Екінші бөлігін отбасына бөлген. Үшінші бөлігін Аллаға бөлген, құлшылыққа. Бірақ оның үшеуі де Алланың әмірі, үшеуі де құлшылық. Адам дүние тіршілігінде де құлшылық жасай алар. Балашаны асырау, ол да Алланың әмірі. Құлшылықтың өзі құлшылық, намаз, Аллаға арналған. Және отбасына қарау, ол да құлшылық. Және халықтың жағдайын мен айналысу, ол да құлшылықтың бір түрі, бірақ ниет бір Алланың ризалығы үшін болу керек екен. Бабаларымыз бірақ судың да сұрауы бар дейді. Мына дүниедегі бізге беріліп атқан ризық несібенің сұрауы бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уа саллям «Имал ли дүнияка кәәннәка таишу әбәнән, уәмәл ли ахиратика кәәннәка тәмуту ғадан». Еш өлмейтін пенде сияқты дейді. Дүние тіршілігін ерінбей амал еттейді, яғни дүние тіршілігімен айналсын. Және ертең өлетін жан секілді шынайы ғибадат жаса деген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уа саллям. Берген қол алған қолдан қайырлы деген дұрыс. Яғни біз ақырет біреулер бар ғой, алла тағала ризық несібемді береді деп мешіттен шықпайды күні түні. Құлшылық жасаумен айналысады. Ол дұрыс нәрсе емес. Берген қол алған қолдан қайырлы деген. Дүние тіршілігін істеуіміз керек. Тіршілігін істеуіміз керек. Кәсіппен айналысу керек, ғылыммен айналысу керек, экономикамен айналысу керек. Бірақ оның зекетін, садақасын беріп тұруымыз керек. Сол кедейлердің ақысы, байлардың бойындағы. Ислам екі дүниені де бақытына бағыттайтын асыл дін. Адамның ақылы, денсаулығы, еркіндігі, күш-жігері дүние үшін жұмсалған болып көрінгенмен, мұсылман бала үшін ол ақыретіне де табыс әкелер мол мүмкіншілік. Осы дүниенде ұмытпау керек, бірақ тіршілік жасау керек, бірақ оның садақасын, зекетін беруді ұмытпауымыз керек. Екі дүниенде ұмытпау керек, ақыретті де ұмытпау керек. Хазіреті Әлиге бір кісі келіп айтқан екен, атеист. «Ей, Әли» дейді, «сендер» дейді, «құлшылық жасайсыңдар» дейді азаптан. «Сендер мал мүліктеріңмен Алла жолында деп жұмсайсыңдар» дейді, «оның не пайдасы бар» дейді ақыретте. Соны маған түсіндірші дейді. Егер ол Алла болмаса, ақырет болмаса, не істейсіңдер дейді. Сонда Хазірет Әли ойланбастан, дұрыс дейді сенікі. Егер ақырет Алла болмаса, мен жасап жүрген тірліктерімнің еш пайдасы бермейді дейді. Саған да пайдасы келмейді дейді. Екеуміз тең дәрежеде боламыз дейді. Бірақ ойланшы дейді. Егер ақырет болса, Алла болса, не істейсің дейді. Мен дейді, жұмаққа кірем, ал сен не істейсің дейді. Сонда ана кісі ойланып тұрып, рас дейді. Егер ақырет Алла болса, сен ұтасың дейді, мен ұтылам дейді. Сөйтіп, иманға келіп, исламды қабылдап, тәубе еткен екен. Майлы Қожа бабамыз. Алла берді екі жол дейді. Бірі оңда, бірі сол. Ойланыңдар, бауырлар, дүние қысқа, ақырет мол дейді. Яғни Алла тағаланың сынағы өмірін айтып жатыр. Бірі дұрыс жол, екіншісі дұрыс емес жол. Біреуі сауапты жол, біреуі сауапсыз күнәлі жол. Ойланыңдар бауырлар дейді. Дүние қысқа, ақырет мол дейді. Яғни дүниенің қысқа екен, қамшының сабындай. Сынақ әлемі, сынақ өмірі екендігін, ақыреттің мәңгілік екендігін айтуда. Баратын жеріміз сол жақ екенін айтуда. Құран кәрімде Алла тағала біліңдер дейді. Шын мәнінде дүние тіршілігі бір ойын. Сән және өздері мақтанысу дейді. Сондай-ақ малдарды, балаларды көбейту ғана дейді. Бұның мысалы өсірген өсімдігі кәпірлерді таңғалдырған жаңбыр сияқты дейді. Сосын қурап, сап-сары болған көресің. Содан кейін үгінді болады дейді. Ақыретте қатты азап әрі Алладан жарылқау, ризалық бар. Негізіне дүние тіршілігі бір алданыштың нәрсесі ғана дейді. Яғни дүние тіршілігінен Алла тағала мысал беріп жатыр. Ол кәпірлердің жаңбырға таңғалған сияқты дейді. Жаңбыр өсімдікті өсіреді, гүлденеді дейді, өсімдік. Соңында бірақ күзде қурап, үгін болып, топыраққа айналып жоқ болып кетеді дейді. Дүниенің тіршілігі де сол дейді, уақытша ғана, алданыш. бала шаға дұрыс, дүние тіршілігі, кәсіп, қызмет, абырой, мансап. Бала шаға өмірдің бір қызығы балаға дегендей дұрыс, ол да қызық нәрсе. Бірақ бұл алданыш уақытша. Бірақ ақырет мәңгілік. Бірақ осы өмірімізді, бүкіл бала шағамызды, мал мүлкімізді дұрыс жолға жұмсасадан болады. Қайырлыққа жұмсаса, Алла ризалығы үшін жұмсаса, елге халыққа жұмсаса, сонда адамның өміріне мән мағына болады. Сауаққа кенеледі, өмірінде бақытты болады. Қиямет сүресінде, Құран кәрімде Алла тағала «Кәллә бәл тухиббун әл-ажила, ва тазарун әл-ахира» деп келтіреді. Оның мағынасы жоқ олай емес дейді. Сендер тез кететін дүниені жақсы көресіңдер, ақыретті тастап қоясыңдар дейді. Рас қоянда. Қанша ақырет, иман дегенімізбен көбіміз көбінесе дүние тіршілігіне алданып қоямыз. Құран кәрімнің мүлк сүресінде Алла тағала «Әлләзи қолақол маута вәл хаята лиәблуәкум әйюкум ахсану ғамала» деген. Алла тағала, сондай Алла, ізгі іс жүзінде қайсыларың жақсы сынау үшін өліммен тіршілік жаратқан. Алла тағала өліммен өмірді, қайсыларың жақсылық істеуде жарсасыңдар жаратылды дейді. Өліммен өмірді. Қалымдар айтады, өлімді неге бірінші Алла тағала аятта айтты дейді. Өйткені өлімнің анау, өлгеннен кейін, тірілгеннен кейінгі, қияметтің мәңгілік екендігінде дейді, өмірдің қысқа екендігінде. Яғни ақыреттің қайырлы екендігінде дейді, өмірге қарағанда. Яғни Алла тағала бір нәрсені бірінші бастаса, ол маңызды нәрсе. Бірінші ақимус сала уа туз зака дейді. Бірінші намаз оқы, екінші зекетін де бер дейді. Яғни бірінші намаз оқып парыз. Иман келтірген адамға намаз оқу, ораза ұстау, кейін зекет, шамаш еткен адам қажылыққа бару. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір сөзіне: «Ма акала ахадун таамун қуттун хойрун мин ан якула мин амали ядихи ва инна набияллаху Дауда саллаллаху алейхи уассалам кана якулу мин амали ядихи». Ешкім ешқашан өз табысынан асқан қайырлы ризық жеген емес. Алланың пайғамбар Дәуітте өз қол еңбегінен жемісін жегендей. Бұл жерде біздің адал кәсіппен ризық несібе табуымызды Алла тағала пайғамбарымыз хадисінде айтылуда. Дәуіт пайғамбар өз кәсібімен темір ұстасы болған ол кісі. Сонымен мал тапқан. Закария алейхиссалам ағаш ұстасы болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам немен айналысты? Мал бағумен айналысты. Саудамен айналысты. Ризықтың 19-ы саудада деді ризық несібені. Шында да қой, адамның алып сатуы тезірек адамға мал мүлікке кенелтеді. Халқымыз әрекет еткенге берекет бар дейді. Яғни тіршілік істеу керек. Екі жағында алу керек адам дүниеде, мына діннің. Бір күні ағаштың астында көлеңкелеп жатқан бір топ адамды көріп Хазірет Омар: «Не істеп жатсыңдар?» дейді. О, Алла тағала ризық несібені береді емес пе? Алланың ризық несібе беруші деген сипаты бар. Кәрим деген сипаты бар деп жатқан ғой. Тіршілік жоқ бірақ. Сонда қолына таяқ алып қуған екен. Сен тіршілік етпесең деп. Ана таяқ сынғанша ұрып қуған екен. Барыңдар бірінші тіршілік істеңдер, кейін Алладан ризық несібені сұраңдар. Солай ғой. Бірінші тіршілік істеу керек. Кейін Аллаға тәуекел ету керек. Кейін тапқан мал мүлкінің табысын кедей-кепшікпен бөлісу керек. Алла ризалығы үшін жұмсау керек. Осы тұрғыда қазақ халқының бірлігін нығайтуға үлкен үлес қосқан үш биіміздің бірі Әйтеке би бабамыз не дейді? Бай болсаң халқыңа пайдаң тисін дейді. Батыр болсаң жауға найзаң тисін. Бай болып еш пайдаң тимесе, батыр болып жауға найзаң тимесе, елден бөтен үйін күйсін дейді. Не деген қатты, не деген сөз бұл? Осыдан артық адам айтала ма? Осы бабаларымыздан артық ешкім айталған емес. Бай болсаң халқыңа пайдаң тисін. Батыр болсаң жауға найзаң тисін. Бай болып еш пайдаң тимесе, батыр болып жауға найзаң тимесе, елден бөтен үйін күйсін дейді. Мал мүлкінің еш пайдасы жоқ дейді. Құран кәрімде Алла тағала Тәкәссүр сүресінде 8-ші аятында былай деп келтіреді: «Сол күні дүниеде берілген әр нығметтен әлбетте сұраққа тартыласыңдар» дейді. Ішкен судың өзінен адам баласын Алла тағала сұраққа тартады. Неге? Өйткені ішкен су үшін, мынау күн қызмет етеді деген, су үшін, түн қызмет етеді деген, су үшін, ай қызмет етеді. Судың таза болу үшін қыс керек, жаз керек, көктем керек, күз керек. Судың таза болу үшін бүкіл мынау Алла Тағала жаратқан күн системасының өзіне 200 миллиард, 250 миллиард жуық планета бар. Сол сияқты күн галактикасында өзінде 250 миллиард планета бар. Сол сияқты 300 миллиард галактика бар, қараңыз. Соның барлығы біздің суымыздың таза болу үшін қызмет етеді екен. Сол үшін Аллаға не істеу керек? Шүкіршілік ету керек. Шүкіршілік ету тек қана ол тілде емес. Мұсылманшылық кімде бар? Тілде бар да тілде жоқ дейді Махамбет атамыз. Шүкіршілік ол біздің қайырымдылық, шүкіршілік ол мейірімділік, шүкіршілік ол садақа, шүкіршілік ол қарайласу, ол ауызбіршілік, шүкіршілік ол ынтымақ, шүкіршілік ол үлкенге құрмет, кішіге ізет. Тек қана мұсылманшылық тілде. Немесе намаз оқыдым, ораза ұстадым, бітпейді. Құлшылығымыз ол біздің өміріміз. Құлшылығымыз ол жақсылық жасауымыз, айнала қарайласуымыз. Алла Тағала қабыл етсін. Уа ахиру дағуана анилхамдулиллахи раббил аламин. Алла разы болсын.